Қайырлы күн оқушылар, сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақта біздер қан ию механизмімен танысатын боламыз. Алдарыңыздағы суретте қан құрамын көріп отырсыздар. Қан негізінен екі бөліктен тұрады. Қан плазмасы және қан жасушалары. Қан плазмасы 55% қамтитын болса, қан жасушаларының үлесі 45%. Осының ішінде тромбоциттер мен лейкоциттердің пайыздық үлесі 4% болатын болса, қалған 41%-ын эритроциттер алып жатыр. Ал енді қан плазмасының құрамы органикалық және бейорганикалық заттардан тұратынын білесіздер, иә? Органикалық, бейорганикалық заттарға минералды тұздар мен су кіретін болса, органикалық заттарға нәруыз, фибриноген, глюкоза, гормондар, витаминдер, түрлі амин қышқылдары кіреді. Егер де микроскоптың көмегімен қанның құрамын қарайтын болсақ, яғни біздер қанның толықтай қызыл емес екенін көреміз. Бұл ерітінді плазма, иә? Плазма қан жасушалары, қызыл қан жасушалары, тегершік пішінді эритроциттер, тромбоциттер және лейкоциттер. Сіздер лейкоциттердің бірнеше түрін білесіздер. Лимфоциттер, эозинофил, моноциттер, нейтрофилдер, базофилдер. Енді қан ұйу механизмін қарастырайық. Қан ұйу дегеніміз, ағзаны қан кетуден сақтайтын маңызды қорғаныш реакциясы. Біздер жаңағы айттық, дене жарақаттанды, иә? Дене жарақаттанды. Жарақаттанды. Кішкентай бөлігі жарақаттанды дейік. Бұл жерде балалар тромбоциттер бұзылады. Тромбоциттер бұзылғаннан кейін өздерінен тромбопластин деген қосылыс бөледі. Тромбопластин бұл активті, тізбекті реакцияларды тудырады. Осы тізбекті реакциялардың арқасында протромбин деген күрделі нәруыз пайда болады. Бұл протромбин деген нәруыз бауырда синтезделеді және оның әсер етуіне пайда болуына калий витамині әсер етеді. Осы протромбин бұл активті емес бөлігі. Кейін бұл активтеліп тромбинге айналады. Ал тромбин өз кезеңінде қан плазмасындағы фибриногенмен қосылып, мына жерде қан плазмасын фибрин жіпшелерін түзеді. Фибрин жіпшелері түзіледі. Басында бұл жерде қан ұйықтың түсі ақ түсті болады. Қан тамырлардың бойымен эритроциттер тасымалданатынын білесіздер. Осы келе қан арнасының бойымен келе жатқан эритроциттер мына жердегі фибрин торына шырмалып, мына торды нығайта түседі және ақ түсті тромб қызыл түске айналады. Нәтижесінде регенерация жүріп, бұл жердегі жаңағы қан тамыры өзінің орнына келеді және ағзадағы бірнеше реакциялардың әсерінен тромб, мына жердегі тромб еріп кетеді. Енді осы механизмді біздер схема арқылы көрсетейік. Яғни дене жарақаты пайда болды. Дене жарақаты пайда болғаннан кейін бұл жерде тромбоциттер бұзылады. Тромбоциттер бұзылғаннан кейін бұл қанға және тромбопластин деген активті зат бөледі. Бұл тізбекті реакцияларды тудырады. Осы тізбекті реакциялардың арқасында протромбин деген күрделі нәруыз пайда болады. Осы протромбин бұл активті емес дедік. Протромбин активтеліп тромбинге айналады. Тромбин қан плазмасындағы фибриногенмен қосылып, фибрин торын құрайды. Осы жерде балалар айта кеткім келіп тұр. Көп деген оқушылар қан плазмасымен сарысуды шатастырады. Сарысу дегеніміз бұл фибриногені жоқ қан плазмасы. Яғни сарысудың құрамында фибриноген болмайды. Фибриноген бұл қан плазмасының құрамында болады. Ал құрамы жөнінен бұл қан плазмасына ұқсас. Кейін осы фибрин жіпшелерінен кейін мына жерде тромб пайда болады, яғни қан кету
тоқтайды. Енді біз осы механизмді қорытындылайтын болсақ, яғни бірінші қан тамырлардың зақымдалуы, одан кейін осы зақымдаған бөліктің айналасындағы тромбоциттердің бұзылуы, протромбиннің босап шығуы, протромбиннің активті тромбинге ауысуы, одан кейін тромбиннің еритін фибриногенмен байланысуы, сіздер білесіздер, қан плазмасындағы фибриноген бұл еритін нәруіз, кейін ол ерімейтін фибринге айналады. Неке? Фибрин жіпшелері түзіледі. Эритроциттер жаңағыдай фибрин торына түсіп, ақ түсті тромбты қызыл түске айналдырады. Және осы жерде жаңағы қан кетуі тоқтайды. Яғни жаңағы жіпшелер бекітіледі. Яғни тромбтар міне тығыз нығыздалады. Тромб түзіледі. Және ұлпаның орнына келуі тромбтың еріп кетуімен аяқталады. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.